Мухан Уәлихановтың 185 жылдығына арналған халықаралық ғылыми-тәжірибелік конференция онлайн форматта өтті. Шоқан оқулары дәстүрлі жылын сайын өткізілетін шаралардың бірі. Бұл 24-ші рет ұйымдастырылып отыр. Виртуалды кездесуге Венгрия, Монголия және Ресейдің көрнекті ғалымдары қатысты. Бұл конференцияның қазіргі ерекшелігі, сіздер білесіздер, өзімізге белгілі себеппен онлайн режимде өтіп жатыр. Негізінде жылда бұл дәстүрлі конференциямызды апрель айында, сәуір айында өткізетінбіз. Пандемияның созылуына байланысты онлайн форматты өткізіп жатырмыз. Негізінде ешнәрсе ұтылып жатқан жоқпыз. Қызығушылық бұрынғыдан да кем емес. Мысалы, көп шетелден ғалымдар қатысып жатыр. Мысалы, Венгрия, Монголия, Түркия, Россиядан өте көп ғалымдар қатысып жатыр. Өзіміздің ғалымдарды есептемегенде. Қазақ халқының ағартушы ғалымы, этнограф Шоқан Уәлихановтың саналы ғұмырында жүріп өткен сара жолы мен қалдырған мол мұралары бүгінгі конференция қатысушылар тақырыбының өзегіне айналды. Олар ағартушы ғалым Шоқан Уәлихановтың тарих ғылымына қосқан үлесін саралап, еңбектерін кеңінен насихаттау мәселесін талқылады. Шоқанның әр кезеңі, әр басқан ізі бәрі өте сондай қасиетті, ғұмыры қамшының сабындай қысқа болып, не бары 29 жыл ғана өмір сүрді. Соның өзінде сол оның 5 томдық шығарма шығарып, оны дүниеге әкелуде үлкен еңбек сіңірген Әлкей Хақанұлы Марғұлан деген академик ағамыз болды. Сол кісі маған өсиет айтып, Шоқанның өмір баянын, атқарған қызметін, шығарған шығармаларын зерттеуге нұсқау берген. Дәстүрлі ғылыми конференцияның үйреншікті форматта өтпегенін бос орындықтардан байқауға болады. Десе де алқалы жиынға шетел ғалымдары мен университет профессорлары белсенді қатысты. 337 ғылыми мақала ұсынылып, 4 томдық электронды форматтағы жинақ жарияланды. Бауса Жақсыбай, Павел Соловьев, Шоқан Толкиев, Көкше, ақпарат.